Елдегі үздік домбырашы кім? Қай күйді ұйып тыңдайсыз? Бұл сұрақтарға бірден жауап беру оңайға соқпасаңық, себебі әркімнің өзіндік талғамы бар. Дегенмен біздің түсіру тобы халыққа осындай сауал тастаған болатын, назар аударсақ. Динаның Писуанан білемін, Құрманғазын білемін. Қазір бердесі? О, қазір. Асыл беген сеп бұл? Қызылорда ғана білем? Қызылорда бойынша Алматы-Алмасты жақсы білеміз бұлайынша. Негізі сүйіп тыңдайтын домбырашым Мейрамбек Беспаев. Қызылордадан шыққан Алмас, Алматы бар, Мұхтар Ниязов бар, жерлестеріміз. Қаншама жастарымыз бар ғой? Кешілерден Асылбекен Сепов және Мақпал Жүнісованы тыңдаймын. Құрманғазы, Дина Нұрпейісі оның шәкірті. Одан бергі біздің домбырашылардың әлгілі бергілі Нұрғиса Тілендейіп. Ерке Сұқым, Адай, Балбырауын, Ертұран, Алаш күйімбіле. Бізде мектепте үйірмелер болған кезде, сол кезде тартамыз. Секен Тұрысбек, көңіл толқыны деген күйі жақсы. Бұрынғыларымыз, ата-апаларымыздан жаңағы Құрманғазы күйші өзіміз. Дина Нұрпейісова. Құрманғазы атамыз, және де Дәулеткерей деген домбырашыларымыз бар. Дина Нұрпейісова деген сияқты. Сол кісілерден неше түрлі күйлер бізге осы аманат етіп келген. Қазақтың күйші Дина әжемізді білеміз. Құрманғазы. Тәттімбек, Нұрғиса Тілендейіп.